Достар, дерт көп, денсаулық біреу. Дертке ем арнамызға жазылыңыздар да денсаулықты бірге сақтайық. Буын аурулары 60 жастан асқан адамдар арасында жиі кездесетін мәселелердің бірі. Алайда дұрыс күтім мен өмір салтын өзгерту арқылы бұл аурулардың әсерін азайтуға болады. Төменде сіздің буындарыңызды сау ұстауға көмектесетін 30 кеңес берілген. Қозғалыс пен жаттығу. 1. Тұрақты жаттығу жасаңыз, жаяу жүру, жүзу және велосипед тебу сияқты төмен әсерлі жаттығулар буындарды күшейтеді және икемділікті арттырады. 2. Күш жаттығуларын орындаңыз, бұлшықеттерді күшейту буындарға түсетін қысымды азайтады. 3. Күнделікті созылу жаттығуларын жасаңыз, бұл буындардың икемділігін сақтауға көмектеседі. 4. Йога немесе тай-чи сияқты жаттығуларды қолданыңыз, бұл жаттығулар тепе-теңдікті жақсартады және буындарға жұмсақ әсер етеді. 5. Жаттығудан бұрын және кейін қыздыру және салқындату жаттығуларын жасаңыз, бұлшықеттер мен буындарды дайындауға және қалпына келтіруге көмектеседі. Тамақтану және салмақты бақылау. 6. Қабынуға қарсы тағамдарды тұтыныңыз, балық, жаңғақтар, көкөністер және жемістер сияқты тағамдар қабынуды азайтады. 7. Қант пен өңделген тағамдарды шектеңіз, бұл тағамдар қабынуды күшейтуі мүмкін. 8. Салмақты бақылауда ұстаңыз, артық салмақ буындарға қосымша қысым түсіреді. 9. Суды жеткілікті мөлшерде ішіңіз, су буындардың майлануына көмектеседі. 10. Кальций мен дәруменіне бай тағамдарды тұтыныңыз, бұл сүйек денсаулығын қолдайды. Қосымша емдеу әдістері. 11. Қабынуға қарсы қоспаларды қолданыңыз, омега-3 май қышқылдары және куркумин сияқты қоспалар қабынуды азайтады. 12. Глюкозамин және хондроитин қоспаларын қарастырыңыз, кейбір адамдарда бұл қоспалар буын ауырсынуын жеңілдетуге көмектеседі. 13. Витамин және кальций қоспаларын қабылдаңыз, бұл сүйек тығыздығын сақтауға көмектеседі. 14. Қоспаларды қолданар алдында дәрігермен кеңесіңіз, қауіпсіздік үшін әрқашан маманның кеңесін алыңыз. Ауырсынуды басқару әдістері. 15. Жылу терапиясын қолданыңыз, жылы ванналар немесе жылытқыштар бұлшықеттерді босаңсытады және ауырсынуды азайтады. 16. Суық терапиясын қолданыңыз, мұз пакеттері қабынуды және ісінуді азайтады. 17. Альтернативті терапияларды қарастырыңыз, акупунктура және массаж кейбір адамдарда ауырсынуды жеңілдетуге көмектеседі. 18. Ауырсынуды басатын дәрілерді тек дәрігердің кеңесімен қолданыңыз, өздігінен дәрі қабылдамаңыз. Күнделікті өмірде буындарды қорғау. 19. Қолдау құрылғыларын пайдаланыңыз, таяқ, тізе тіреуі немесе ортопедиялық аяқ киім буындарға түсетін қысымды азайтады. 20. Үйіңізді қауіпсіз етіңіз, қолайлы жиһаздар мен тайғақ емес кілемшелер құлаудың алдын алады. 21. Қолайлы құралдарды қолданыңыз, үлкен тұтқалы ас үй құралдары және автоматты ашқыштар қолдың буындарына түсетін қысымды азайтады. 22. Тынығу мен ұйқыны жеткілікті мөлшерде алыңыз, демалу буындардың қалпына келуіне көмектеседі. Психологиялық және әлеуметтік қолдау. 23. Стрессті басқару әдістерін үйреніңіз, медитация, тыныс алу жаттығулары және хобби стрессті азайтады. 24. Қолдау топтарына қосылыңыз, басқа адамдармен тәжірибе алмасу эмоционалды қолдау береді. 25. Күнделікті позитивті ойлауға тырысыңыз, оң көзқарас ауырсынуды жеңілдетуге көмектеседі. Медициналық бақылау және кеңес. 26. Тұрақты түрде дәрігерге қаралыңыз, буындардың жағдайын бақылау үшін. 27. Физиотерапевтпен жұмыс жасаңыз, жеке жаттығу бағдарламасын жасау үшін. 28. Қан анализдерін өткізіңіз, қабыну деңгейін және басқа көрсеткіштерді бақылау үшін. 29. Рентген немесе МРТ тексерулерін жасаңыз, буындардың құрылымын бағалау үшін. 30. Емдеу жоспарын дәрігермен бірге жасаңыз, жеке қажеттіліктеріңізге сәйкес келетін жоспар құру үшін. Достар, дерт көп, денсаулық біреу. Дертке ем арнамызға жазылыңыздар да денсаулықты бірге сақтайық.